Қытай кемелері үнді мұқитында қара жәшіктің белгілерін тапты. Іздеу тобы болмашы импульсті белгілерді үнді мұқитының оңтүстік бөлігінен байқаған. Оның жиілігі 37,5 килогерцке тең. Мамандар құлаған ұшақтардың жәшіктері осындай дыбыс береді деп отыр. Бірақ кей скептиктер өзге құрылғылардан да осындай дыбыс шығуы мүмкін екендігін алға тартуда. Осыған байланысты үнді мұқитындағы іздестіру жұмыстары қайта жанданды. Қазір 11 кеме, 10 әскери және 3 азаматтық ұшақ су бетін бақылап жүр. Естеріңізге сала кетейік, Куала-Лумпур Бейжің бағытында ұшып бара жатқан бортында 239 адамы бар. Боинг 8 наурызға қараған түні жоғалып кеткен болатын.